отбасынан, туыс туғаннан, жамағаттан бөлініп кете беретіні, ол ең негізі ол адамның алдына жаңағы өзімшілдікті салу ғой. Эгоизм дейді орысша, өзімшілдік, мен-мендігін. Бұған да жаңағы әлсіз қоғамның, әлсіз бөлігі бұған тез бейімделетіні. Көріңіз бе, ол мен өзінің өзі екен жаңа қазақта бір болмай қалған мақалдар бар ғой, атың шықпаса жер өрте деген мысалға. Дұрыс емес мақал деп қазір айтып та болып оны халыққа да айтып жатыр ғой, дұрыс емес мақалдар да бар. Сол сияқты атым шықпаса да жер өрте, міне көрдіңіз ба, осындайға қолданатын жағдай. Жаңағы өзінің сол бір сәтте өзінің жеке тұлға екен. Осындай істі атқаралуға өзінің бір жаңағы ешқандай бір қоғамға бір пайдасы жоқ болса да соған батылы жетіп күші барған екендігін, қоғамда бұндай әлсіз топ, бұндай әлсіз адамдар бұрында да болған, қазір де де болады, ары қарай да бола береді. Көрдіңіз бе, бұл бұндайды мүлдем осындай жаңағы арам шөп деп алсаңыз, арам шөпті өспейтін болмайтын ғой, мүлдем құртып салуға болмайды. Сондықтан ойбай қоғамымызда осындай көп болып кеткен екен, осындай әлсіз нелері деген бөлігі деген, олармен қалай күрессек, оларды қалай мықты жігерлі қылсақ деген бір жақты мынандай кететін бағыт, ол тағы да ол дұрыс емес. Бар нәрсені мойындау керек, ондайлар бар, бірақ енді дәл сондай бір салаға кеткен жатып, мысалы міне мен осындай жихат жасаға жатырмын, бірақ мынауым дұрыс па теріс па деп біреудің алдына келіп жүгініп сұрап оны талқылап сондай қылды деген, ондайды мен естіген жоқпын өз тәжірибемде. Себебі ол уже санасы уланған, ол ешқандай бір программа миына солай жазып қойған, бітті, оның атқаратын нәрсесі сол, соған қарап қана. Енді қазіргі мынау ақпараттық технологияның дамыған, жаңағы интернет ғаламтордың дамыған кезінде ең бір бұның оң жақсы жағы осындай іс-әрекетке барып жатыр екен. Сол кездегі анау өліп кеткен қасындағы адамдардың бәрінің оның кінәсі не деген сияқты ашық мынаны жаңа көрсетіп жатыр ғой телеарналардан бәрінен. Осыған қарап отырып сондайға енді барайын, сондай әрекет қылайын деп жүрген адамға ол кері әсерін сол кезде барып ол өзі ішінен бір түйсігі оянып, өзінің бір қандай да бір неге шегініп кейін қарай мынауым дұрыс емес бау деп қайтадан келіп ақырындап өзі сол жатағымға түскен адамдарынан қашып қоғамнан, сен маған жақын едің ау, сен көмектес аласың ба деген сияқты өйтіп қайтып келгендер болған ғой. Ондайлар да бар, ақырын шетінен ысылып кетіп жатқандар. Бірақ осы ақпараттық технологияның жетістігінің арқасында бұндай да әсер етіп жатқан жақтары, жақсы жақтары.